Ассаламу алейкум. Бүгінгі әңгімені мен жастарға арнағым келіп отыр. Бүгінгі әңгіме шынында да өте күрделі, сондықтан мұқият тыңдаңыз. Үлкен өкінішке орай қазіргі таңда жастарымыз өз өмірлерін қаншалықты қиындатып жатқанын өздері түсінбей жатыр. Бүгінгі әңгіме сізге түсінікті болу үшін мен бір мысалдан бастағым келіп отыр. Мысалы, мынау қазіргі автобуста болып жатқан жағдайда ғой, енді оны өздеріңіз күнде көріп жатсыздар, жастар үлкендерге орын бермейді, үлкендер қарғап жатады, жаман әңгімелерді айтып жатады. Бұл әңгіме, үлкендердің айтылып отырған әңгімелері, қарғыстар, бұл бар емес па, келешекте бұл жастарымыздың бар емес па, өмірінде дұрыс емес орын алатыны, бұл ақиқат. Екінші, осындай дұрыс емес іс әрекет жасау арқылы бар емес па, жастарымыз өз жолын өздері жолып жатыр. Денсаулыққа, байлыққа. Денсаулық, байлық деген бар емес па? Бұл ақыл арқылы келетін нәрсе, ой арқылы. Осыны түсініңіздер. А бұл ой деген толқын арқылы нәтиже шығарады. Толқын арқылы. Ал біз қазір осындай дұрыс емес іс әрекеттерді істеген сайын біз еңсеміз төмен түсе береді, иә? Ал мына денсаулықтың, байлықтың толқынына келешекте мынау жас шыға алмай қалады. Өйткені бұл еңсені әбден төмен түсіріп тастаған. Тағы айтып отырмын, бұл баламыз келешекте еш уақытта денсаулыққа да үлкен байлыққа да қол жеткізе алмай қалады. Себебі өз жауып отыр. Өзінің жолын өз жауып отыр. Ешкім жаумайды. Бізде денсаулық жоқ па, оған кінәлі біз. Біз қаржылай қиын жағдайда жұмыз ба, оған да кінәлі біз. Бәрі бізге байланысты. Мынау ас деген бар емес па, біздің денеміз үшін азық болып есептелетін болса, махаббат деген бұл біздің жанымыздың азығы. Түсінесіздер ма? Жанды құртқан сайын бар емес па, адам еңсесі төмен түсе береді. Жүректен басқа бәрі қатая бастайды. Осыны түсініңіздер. Сондықтан мен сізге айтып отырмын, келешекте сіз керек деңгейіңізге шыға алмай қаласыз. Әлі де кеш емес. Ойланыңыздар. Қатты ойланыңыздар. Мен сіздерге сәттілік тілеймін.